Тараздың шын жанашыры ретінде барлық бастамалар мен игі істерге қашанда қолдау білдіріп, ақпараттық насихат жұмыстарын жүргізіп, қаламыздағы әттеген-ай дейтін тұстарын жеткізіп, жақсы қырынан танылуына өз үлестеріңізді қосып жүргендеріңізге алғыс білдіремін. Қала әкімінің осындай құрмет грамотасына ие болып отырмыз. Біраз осы саладағы кісілер марапатталып, алғыс хаттармен марапатталып жатыр. Барлықтарыңызға шығармашылық табыс тілеймін. Жазарларыңыз таусылмасын, қаламдарыңыз мұқалмай, біздің еліміздің, облысымыздың тек қана өркендеуін, көркеюін білдіретін осындай жаңалықтармен бөлісе берейік.